Осыдан 10 күн бұрын металлургтан ұтылған Барыс хоккей клубы сырт айдында есе қайтара алмады. Қорытынды есеп 3-2. Бұл кездесуде жеңімпаз команда Булит сериясы бойынша анықталды. Ерлан Сағымбаев шәкірттері бірінші кезеңде қарсылас қақпасына дамыл бермеді. Әсіресе Доус, Дастин Бойд және Баченский үштігі түрлі тактикалық тәсілдерді көрсетті. Алдымен Дастин мергендігімен танылса, осыдан кейін Найджел айрықша өнермен көзге түсті. Екінші кезеңде айдын иелері сапынан Бирюков пен Мазякин таразы басын теңестірсе, үшінші 20 минуттықта есеп өзгерген жоқ. Матч тағдырын буллиттер сериясы шешті. Дани Зариповтың сол қанатқа сырғытқан шайбасына Ян Латсо тосқауыл қойып үлгермеді. Осылайша 5 ойында 4 рет ұтылыс тапқан Барыс 4 ұпаймен турнир кестесін 20-шы тұғырына төмендеді.